Жамбыл облысы Қызыл Жұлдыз ауылындағы макарон және ұн фабрикасы өнімдерін ТМД елдермен Ауғанстан нарығына шығара бастады. Сұраныс артқандықтан кәсіпорын мемлекет қолдауының арқасында жаңа құрал-жабдықтар орнатып өндіріс қуатын арттырды. Өнім сапасын жақсыртты. Осылайша ауылдық кәсіпкер бүгінгідей күрделі кезеңде тауарды төменгі бағамен саудалабақ кіріс көлемін еселеп отыр. Кәсіпорын толықтай озық технологиямен жарақтандырылған. Мемлекет қолдауының арқасында алынған қондырғылар үнемді, әрі жаңа. Бұл электр энергиясына кететін шығынды азайтып, өнім көлемін еселеуге мүмкіндік берді. Ауылдан ашылған макарон фабрикасында Руслан Мамучев қарапайым жұмысшы болып бастаған. Мамандардың қасында жүріп, атқаратын тірлігінің қыр-сырын әбден үйреніп алды. Қазір өндіріс орнында технолог болып еңбек етіп жүр. 90 градусқа жетімді пісет. Осы жерде лапша шыққаннан кейін бізде нарезка деген болады. Пышақ лапшаны өз формасынан апымдет. Осы пар бізге не үшін керек болса, осы дәл өз формасын, өз керектігіне жету үшін осы проварка бізге керек. Сол үшін бізде осы жерде шыққаннан кейін пышақ кетеді. Алғашында мұнда тек 25 адам жұмыс істеген. Жақында жаңа құрал жабдықтар алынып, цех кеңейгелі мамандар саны 165-ке жетті. Қазір тәулігіне 40 тонна макарон өнімдерін шығарады. Тәжікстанмен, Ауғанстанмен, Россиямен пробный жердік. Егер де пробный жақсы болса, біз тағы да абырылыны қоямыз. Қазір сутқасына 40 тонна шығарып отсақ, қазір сек болса 70 тонна шығарамыз. Сонда екі есе көбейді, 3,5 миллиондай өнім шығарамыз. Фабрика өнімі еліміздің барлық аумағында саудаланады. Көрші Ресей мемлекетімен дистрибьюторлық әріптестік орнатқан. Сондай-ақ Тәжікстаннан да фабриканың өніміне тапсырыс көп. Сұраныстың артуы әрине өнім сапасының көптің көңілінен шыққанының айғағы. Ал сапа жоғары технологияға тәуелді. Бұл тұрғыда мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қаржылай қолдаудың шарапаты мол. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, 24 KZ.